Ассаламу алейкум. Жарыстесе жалындап тұратын жанкүйер қауым. Бүгін жексенбі, бұл дегеніміз спорт сағаты бірнеше минуттармен эфир уақытын толтырайын деп тұр. Бүгін нағыз универсиадан қызғаншаға қоржында біраз медальдар бар, алтындар мен күмістер, қолалар бар. Әрине, біз қазақ спортшыларына жанкүйер болудан жалықпаймыз. Ендеше универсиаданың нағыз қызғаншағында қандай жарыстар өтті, кім қандай медаль еншіледі? Бүгін толығырақ сол туралы айтатын боламыз. Мен Арнат Дүйсен, біз хабарымызды бастаймыз. Алматы шахарында алау жағылған 28-ші дүниежүзілік универсиада қарсаңында еліміздің түкпір-түкпірінде студенттер арасындағы бұл дүбірлі доданы қолдау мақсатында түрлі мәдени-спорттық шаралар өткізілді. Соның бірі Алматы облысының Жамбыл ауданындағы Мыңбаев ауылында ұйымдастырылды. Осылай өзімізді өзіміз жігерлендіріп, өзімізді өзіміз көтеріп, кім екенімізді білдіріп, қай жерде тұрғанымызды, қай елде тұрғанымызды, кім екенімізді, қай ұлт екенімізді өзімізді көрсетуіміз керек. Бүгін барымызды бүкіл осы ұрпаққа қалдыруымыз керек. Олимпиада және әлем чемпионы даңқты балуан Жақсылық Шкемпіровтің мұрындық болуымен өткізілген игі шараға ауылдың еңбектеген баласынан еңкейген қариясына дейін қатысты. Көрші ауылымыз бар, қонақтар шақырып, мына сыртқа шығып, ақшақар өткізіп, халқымыз жиналып отыр міне. Табиғатта. Табиғатта өткізіп отырмыз. Енді мен осы ауылдың жергілікті тұрғындарымыз, мына бүгін мерекелік жақсы ауылымызда іс-шара болып отыр. Мына 28-ші универсиадаға қарсы біздің де қосқан үлесіміз елімізге, жерімізге, Қазақстанымызға. Шараға қатысушылар шаңғы теуіп, төбеден шанамен сырғанаумен қатар ән салып би биледі. Түрлі ойындар мен конкурстарға белсенді атсалысып, өз бақтарын сынап көрді. Қысқасы, ауыл маңындағы тамаша табиғат аясында ұйымдастырылған шараға келген көпшілік үйлеріне керемет көңіл күймен мәз-мейрам болып тарқасты. Он жеті жастағы халықаралық гроссмейстер отандасымыз Жансая Әбдімәлік CHESS.PW сайтында жүрген сауалнама нәтижесінде ең көп дауыс жинап, Еуразиядағы ең сұлу шахматшы қыз атанды. Жансая ғаламтор қолданушыларының 9136 дауысына ие болды. Екінші орын өзбекстандық халықаралық спорт шебері Сарвиноз Гурбонбаеваға бұйырды. Үшінші орын тәжікстандық Мутриба Хатомиде. Байқауға 8 елдің спортшылары қатысқан болатын. Өткен аптада Алматыда муайтай спорты бойынша Қазақстан Республикасының балалар мен жастар арасындағы чемпионат өтті. 5 күнге созылған бәсекеге 6 мен 13 жас аралығындағы 350 спортшы қатысты. Олар еліміздің 11 өңірінен жиналған жастар. Осы жарысқа шығусын қаншама рет жарыстарға шығып жеттім. Осының алдында бір жарысқа бардым, Ақтөбе деген. Соған содан бір баланы ұтылдым да екіншіден ұтылдым. Содан бабым жаным үшінші орын алдым. Қазір енді арманыма жеттім финалға. Сайыс нәтижесі бойынша ұлттық құрама мүшелері анықталды. Енді олар жаз мезгілінде өтетін байрақты бәсекеге дайындалады. Жарыс Таиланд елінің Бангкок қаласында өтеді деп жоспарлануда. Жалпы муайтай спорты Қазақстанда жақсы қарқын алып дамып келеді. 2016 жылдың 90 айының соңында Қазақстан Республикасының кубогы Астана қаласында өткен болатын. Ол жерде үздіктер анықталып, Астана, Атырау, Павлодар секілді облыс өкілдері өздерін жақсы қырынан көрсеткен. Спорт сағаты өз жұмысын жалғастырады. Бүгінгі спорттылға айдарында Қазақстан Республикасы спорт және дене шынықтыру комитетінің төрағасы Елсияр Қанағатов. Елсияр Баймұхамедұлы біздің арнамызға сұхбат беруге уақыт тапқаны үшін мың алғыс айтамыз. Ең алғашқы сұрақ, енді осы байрақты бәсеке көпшілік мазалап жүр осы сұрақ. Байрақты бәсеке біз үшін несімен тиімді және не береді біздің елімізге? Енді ең бірінші бұл универсиада елімізді дүниежүзіне танытуға өзінің ықпалын жасайды. Неге десеңіздер, 57 мемлекеттен осы жерге спортшылар келіп, осы жарысқа қатысып жатыр. Одан басқа көптеген ақпарат құралдары, Евроспорт сияқты каналдардан, матч сияқты каналдардан дүниежүзіне осы универсиаданың жарыстарын көрсетіп жатқан. Ол мен ойлаймын өте бір қажетті нәрсе. Екіншіден бұл өзіміздің елімізде өтіп жатқандықтан мынау бұқаралық спортты дамытуға, осының ішінде қысқы спорттың дамытуына өзінің үлкен үлесін қосады. Неге десеңіздер, міне көріп отырсыз, әрбір спорттық кешенде көптеген халық келіп, жастар, балалар, бала шағасымен келіп, осы біздің спортшыларымыз жанкүйер болып жатыр. Оның бәрі ертең сол балалар анау атақты спортшыларды көріп, мынандай жарыстарды көріп, ертең осындай қысқы спортпен айналысуға өздерінің ниетін білдіреді деп білдіреміз. Соның кейін мынау осы универсиада арналып салынған
спорттық кешендер, халықаралық деңгейге сай спорттық кешендер ертең мынау жастарға, болашаққа еңбек етеді, жұмыс істейді, неге десеңіздер, сол спорттық кешенде ертең спорттық мектептер ашылады, спорттық секциялар көбейеді. Жаттықтырушыларды келіп сол жерге жаттығуға тартамыз. Сондықтан бұл жалпы бұның пайдасы өте зор деп айтуға болады. Енді көптеген ақша шығарды деп айтылады, бірақ сол ақша өзіміздің елімізде, еліміздің болашақ ұрпаққа керек нәрсе. Сондықтан мен ойлаймын, елбасымыздың осындай шешімі қабылданғаны, осы универсиаданы қолдағаны ол үлкен саяси жағында, әлеуметтік жағынан да бір жақсы шешім деп білеміз. Ол іске мың да бір рахмет айтамыз. Жақсы, рахмет. Енді осы байрақты бәсекеден кейін қысқа олимпиада ойындарын өткізу біздің еліміз үшін қаншалықты мүмкін? Халықаралық стандарттарға сай спорттық нысандар бар. Осы олимпиада турасында айтып кетсеңіз, қысқа олимпиада. Біздің елімізде Азия ойындары өтті 2011 жылы, соның кейін міне универсиада өтті жатыр. Өздеріңіз білесіздер, 2022 жылы біз 22 жылғы қысқа олимпиадаға Қытаймен ақтық жарысқа түсіп ұтылып қалдық. Бірақ сол қазір таңда келіп жатқан мынау қонақтар халықаралық мынау қысқы спорт түрлерінің мүшелері, мынау ФИСУ халықаралық студенттік федерацияның басшылары бәрі айтып жатты, бұл жарыс олимпиаданың кем емес деп. Өздеріңіз көріп отырсыздар, мынау спортшыларға арналған атлетика ауылы, қалашығы. Мен де көптеген олимпиада болдым, мен де айта аламын, осы олимпиаданың қалашығынан кем емес. Рахмет аға. Енді халықаралық деңгейдегі сарапшылар не деп жатыр бұл жарыс туралы? Халықаралық студенттік спорт федерациясынан келген адамдар бар, мамандардың пікірі қандай? Жұмыстары жақсы атқарылып жатыр, келген қонақтар ризашылығын білдіріп жатыр. Кейбір осы Қазақстанға бірінші келген қонақтар таң қалып жатыр, біз Қазақстан бұндай екен білген жоқпыз деп. Шынында анау Алатаудағы шаңғы биатлонлық кешенді көріп, осы шымбұлақ медеуді көріп, жалпы мына жаңадан салынған мұз айдындарын көріп шында таң қалып жатыр, неге десеңіздер. Бәрі халықаралық деңгейге сай қазіргі таңдағы спорттық кешендер. Сондықтан тек қана біздің спортшыларымыздың енді жақсы нәтиже көрсетіп елді қуантуы керек. Беріп жатқан осындай жағдайды біз ақтауымыз керек деп білемін. Енді рахмет аға, соңғы сұрақтардың бірі болсын, енді сіздің де уақытыңызды алмай қояйық. Жалпы жарыс ойдағыдай өтіп жатыр ма? Еншілейтін медальдарымыз жайында айтып кетсеңіз. Енді жалпы спорттық айтып отырмын ғой, жарыстар жақсы деңгейде басталып өтіп жатыр. Бұл жерде мынау шетелдік спортшылар, төрешілер келген анау мамандардың көмегіне рахмет айтамыз. Шында енді халықаралық деңгейде өту үшін халықаралық дәрежедегі төрешілер болу керек, мамандар болу керек, олар көмектесіп жатыр. Әр федерация өздерінің адамдарын беріп, біздің осы еліміздегі жақсы жарыстар өткізген төрешілердің бәрін облыстардан бәрі жерін шақырттық. Сондықтан жақсы деңгейде, енді аз-маз кемшіліктер де болып жатқан шығар, бірақ жалпы жақсы деңгейде деп біз халықаралық анау қонақтардан өздерінің пікірлерін айтып жатыр. Сондықтан тек қана алға, қазір жақсы нәтиже көрсетуіміз керек. Сол спортшылар да өзі нәтижесін жақсы біздің көрсетіп жатыр. Кеше өздеріңіз білесіздер, өте жақсы күн болды. Біздің спортшыларымыз 4 алтын, 3 қола медаль әкелді. Біз қазір таңда екінші командалық орындамыз. Ресей командасы өте мықты. Енді қалған мемлекеттен де келген спортшылар жай деп айтуға болмайды. Оның ішінде қысқа олимпиадаға қатысқандар, жасөспірімдер арасындағы олимпиадалық ойындардың жеңімпаздары, әлем кубогы, үлкен жарыстардың жеңімпаздары бар. Сондықтан алда жарыстар көп. Біз сақ болуымыз керек, жақсылап дайындалып, арғы жарыстардың өзіміз жоспарлаған медальдарымыз алуымыз қажет. Рахмет аға, біздің арнамызға сұхбат беруге уақыт тапқаны үшін мың алғыс айтамыз. Алда жеңісті күндерде қайта қауышқанша дейміз, медаліміз қоржынымыз әлі де болса алтын медальдармен толыға берсін. Құрметті көрермендер, тағы да естеріңізге сала кетеміз, бүгінгі спорт тұлға айдарында қонақта болған Қазақстан Республикасы спорт және дене шынықтыру комитетінің төрағасы Елсияр Қанағатов. Қайда бара жатқанымыз белгісіз, бірақ бір жерге бара жатырмыз әйтеуір.
Мінекей, өздеріңіз байқап тұрғандай, Алатау баурайында орын тепкен Шымбұлақ тау шаңғы курортына да келіп жеттік. Біз бүгін сіздерге шаңғыны қалай теуіп үйрену керектігі жайында айтатын боламыз, және өзім де үйренетін боламын. Мен ескерте кетейін, бүгін алғаш рет шаңғыда тұрайын деп тұрмын. Ол үшін бізге бүгін серік шаңғы инструкторы көмектесетін болады. Қалай бауырым, дайынсың ба? Иә, дайын. Шаңғы үйренуге кеткенге дайынсың ба? Дайынмын, мен мына кішкентай балаға қарап тұрып. Мына кішкентай бала үйренді, сен де үйренесің, қорықпа. Денсаулыққа жақсы болады сен. Ең алдымен неден бастау керек? Алдымен лыжа кию керек, шаңғыны. Соны да білу керек, қалай киесің. Жүр ана тегіс жерге. Ген тегіс жерге қоясың. Енді ана таяғыңды ал, екі қолға. Мынаған кел, опора жаса палочкамен. Мына таяқпен опора жаса. Алдымен астындағы тұрған шаңғыны киесің. Басын қой, ботинкен басын мына жерге. Енді табан түсірді, бас резко. Вот так, енді екіншісі кей. Енді ең алдығы тормоз. Тормоз научныйды плуг дейді, профессиональный термин плуг. Мен қазір көрсетем, сен сөйген өзің сейсін плугтың. Мұны, табағыны шығарасың сыртқа. Кайлан, көрсет, домик жаса дейміз, үлкендерге плуг жаса дейміз. Ол тормоз. Ең безопасность бірінші занятияда, самый главный безопасность бізде. Сол үшін мұна плуг деген ол тормоз, сен контролируй скорость. Кайлан, покажи. Котер, қорқпа. Жүре бер, қорқпа. Шаңға қарама, алдыға қарай. Давай, кеттік. Төмен қарама, қарама төмен. Вот так, сөйтіп ұста. Стай бер, стай бер. Жаса ана плугты. Котер қолынды. Қолынды котер, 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 қорқпа. Котер қолынды, мен ұстайым өзім сен. Жүре бер. Маған. Маған қара. Тып тура маған қарап жүр. Қолыңды маған қарата кішкене сосын. Ооо. Мына таяғыңды кончик. Аяқтың артында болу керек. Тік тұр, тік тұр, тұр, тұр. Спокойно тұр. Артқа қарай жатпа. Жатпа артқа қарай. Белін тік тұр маған қарата. Вот так. Енді опять тормозды жаса. Вот, молодец. Жүре бер. Тормозбен. Жүре бер. О, молодец. Ана кішкентай бала үйренді ғой, сен де үйренесің, қорқпа. Тік тұр, тік тұр, тормоз жаса. Саусаққа тұр, саусаққа. Вот так. Жүре бер. Енді тіземді бас ішке қарай. Сол тіземді ішке қарай. Бас, бас, бас. Мұны көрдің ба, поворот болды бізде, оң жаққа. Енді сол аяқпен, сол аяқпен. Маған қарата жүре бер. Тіземді кішкентай ішке қарай бас. Вот, жүре бер. Енді кішкене ақырында поворот үйренейік. Маған қарата жүре бер. Қолынды көтерші. Көтер қолынды. Енді маған қара. Мен сияқты жаса ақырында. Енке, оң жаққа. Тіземді бас, оң тіземді бас. Сен сол тіземді артып үйіне. Мынан итерме. Мынау вообще аяқ кабут жоқ. Только бір аяқпен қалып. Мен сияқты жаса. Как тереге, айнаға қарағандай. Жүре бер, жүре бер. Мұны солға қарай, еңкейдік. Тіземді маған қарата бас, маған қарата. Сол тіземді маған қарата бас. Маған бас! Абай ма? Е. Маған бас. Еңкей, сол жаққа еңкей. Иғынды. Тік тұр, жүре бер, прямо. Енді маған қара. Мен сияқты жаса, оңға қара, еңкейдік. Енді тіземді, оң тіземді. Бірақ аяқпен жүресің, оңға аяқпен. О, так, молодец. Тік тұр енді. Жүре бер. Енді солға қара еңкейдік. Солға еңкей, иғынды еңкей. Тіземді маған қарата бас.
сол тізенді маған бас. Тізенді маған қарада баспайсың ба? Ішке емес, сыртқа емес ішке басасың мұны бұлай. Ішке қарай. Давай. Тік тұр, тік тұр. Көтер қолыңды. Көтер, көтер өзің, тік тұр. Енке, оң жаққа. Егінді енке. Тізенді бас енді ішке. О, так, енді опять тік тұр. Сол тізенді енке. Тізенді бас. Ішке, ішке. О, так, молодец. Опять тік тұр. Все, молодец. Жаңағы нұсқаушының айтқан бір-екі жаттығуын енді өзім қайталап көрмекпін. Әрине, қателіктер болатын ішім сезіп тұр, бірақ кешіресіз деп ойлаймын, себебі бүгін бірінші рет мен шаңғыға тұрып тұрмын. Ол үшін қауіпсіздік ережесі үшін көзілдірікті киіп алған дұрыс деп ойлаймын. Кеттік. Әрбір бұрылыста тепеден тұстауға жет. Сол маған қиынырақ болып тұр, шай тепеден тұстауға. Егер оңға бұрылатын болсаңыз, сол аяғын тізесін ішке қарай бүгі керек. Түзу тұру керек. Ал егер солға қарай бұрылатын болсаңыз, кешен солға қарай қисайып, оң аяғыңыздың тізесін ішке қарай бүгі керек. Шаңғымен қатты жылдамдық мен келе жылқын кезде құлаудың өзде өнер себебі сарақат алып қалуыңыз әбде мүмкін. Шаңғыңыз бір жақта, өзіңіз бір жақта қалы. Сол үшін қатты жылдамдық мен келе жылқын кезде құлау мүмкіндігі болса, бір жағына қарай құлау керек тігін алатарды көрек. Егер тоқтағыңыз келсе, аяқтың екі өкшесін сыртқа қарай шығару көрек. Шаңғының артқы жағы сыртқа қарай шыққан кезде тоқтауға мүмкіндік болады. Бұл шаңғы спорты бір күнде үйренетін спорт емес. Сондықтан бүгінге бірнеше әдіс тәсілдерді үйрендік деп ойлаймыз. Алғашқы күнге қалай бол? Молодесің, Арнат. Молодес. Келіп тұр, үйренесің. Жақсы тебеге үйренесің. Шағына. Молодесің. Рахмет сізге үлкен. Давай, жақсы. Сау болыңыз. Құрмет көрермендер, шаңғы теуіп үйреніңіздер. Тауда тазаба жұтқанға не жетсін. Бүгінге осы, алдағы жексенбіде Алматы арнасында тура осы уақытта спорт сағатында қайта қауышқанша өміратты жарыстар біріміз жеңіс сұғырынан көрінейік. Енді біз универсиада аяқталған уақытта қайта қауышатын боламыз. Ендіше байрағымыз биікте желбіресін.